Енем бөлмемізге рұқсатсыз кіреді. Неліктен келін ата-енеден бөлек тұрғысы келеді? Бұның себебі көп. Сіздіңше ең басты себебі қайсы? Гүлжамал есімді келіншек ең басты себеп ұл мен келіннің бөлмесіне рұқсатсыз кіретіндігін айтты. Болған оқиға: мен күйеуімнің екінші әйелімін. Нақтырақ айтқанда, қанат бұрын отбасылы болған. Келіншек енесімен тіл табыса алмай 6 айдан соң ажырасып кеткен екен. Заңды некеге де тұрып үлгермеген. Араларында бала жоқ. Оның үстіне мені қатты сүйеді. Сондықтан да мен қанатқа жар болуға келісім бердім. Енемнің құлық сұмдығы жоқ. Ұлын қызғанбайды. Күйеуім екеуміздің арамызға от салмайды. Кешкі асты дайындап қойғанын да міндет қылған емес. Ашуы шай орамал кепкенше тарқап кететін ақ көңіл жан. Сонда неге күйеуімнің бірінші әйелі енемнің көңіліне шыға алмады деп ойлайтынмын. Меніңше, ол енемнің жаман әдетіне көне алмаған сияқты. Иә, енемнің бір жаман әдеті бар. Ол біздің жатын бөлмемізге кез келген уақытта кіре береді. Есікті қағып рұқсат сұрап кірсе болады ғой? Жоқ, таңертең бізден бұрын тұрса, баса көктеп кіреді де терезені ашады. Бұнысы бөлмелерді желдеткені екен. Алғашында түсінікпен қарап үндемейтінмін. Бірақ кейде үстіміз ашылып қалады. Кейде күйеуімнің махаббаты таң атқанда оянып, құшақтай берген енем кіріп келеді. Бірнеше рет ыңғайсыз жағдайда қалған жайымыз бар. Өз бөлмемізде өзіміз ұрлық жасағандай қысылып, есік жаққа алаңдап жатамыз. Келін бірақ жерде еркін тыныстап, еркін киіммен отыра алатын болса, ол оның жатын бөлмесі ғой. Анама айттым: анам, әр адам әртүрлі, мінезі ғой оның, үндеме деді. Бірақ үндемеген сайын енем тым еркінсіп кетті. Мен бір жаққа шыға қалсам, бөлмемдегі шкафымда ақтаратын шығарды. Бастапқыда білмейтінмін. Бір күні үйге алыс жамағайынның бір келіні келген еді. Енем қолына ұстататын нәрсесі таппай қалып, менің бөлмеме жүгіріп кіріп, екі күн бұрын жеңгем сыйлаған сүлгіні алып шығып берді. Таң қалғандықтан сөйлей де алмай қалдым. Қонақ кеткен соң: менің сүлгім ғой, неге менен рұқсат сұрамайсыз? Дедім ашуланып. Ой, әлі ұсталмаған 5-6 жаңа сүлгің тұр ғой. Не ағыласың оның бәрін деп одан сайын ашуландырды. Менде қанша сүлгі бар екенін қайдан біледі? Енем менің киімдерімді шкафында ақтаратыны жасырмайтын да болды. Ол тіпті бірде абысыны құдалық той жасағанда менің артымнан келген жаңа орамалдарын бәрін қосқанмын деп апарып бергенін айтқанда аңтарылған күйі қала бердім. Бәрібір сен көшеде орамал тағып жүрмейсің ғой, үйге бір орамал да жетеді, деді. Ас үйге кіріп кетті. Өз қателігін түсінбеген адамға қанша айтсаң да бәрібір екен. Шыдамым шегіне жетті. Әрине үндемедім, бірақ енем үйде жоқта бөлмемізге құлып орнатқыздым. Жұмысқа кетерде бөлмемді кілттеп кететін болдым. Кешке мені қатулы қабағымен күтіп алды. Бөлмеңді құлттап атаң екеумізді жау санайсың ба деп жоқ жерден ұрыс шығарды. Ұрыс отын өшітпеуге тырысып, кешкі асы да ішпей жатып қалдым. Ал ертеңіне жұмыстан келсем, енем бөлмеміздегі есігін кілтсіз ашып тастапты. Онысына өзі мәз. Мен де қарап тұрмай, есіктің құлпын кім бұзған деді. Атам мен енеме қарап: енем, мен не ұрасың ба, сотқа бересің ба, деді күліп. Ертеңіне жұмыстан соң төркініме кетіп қалдым. Төркінімнен қатынап жүрдім. Өзім екіқабатпын. Соңынан келген күйеуіме ары қарай енеммен бірге тұра алмайтынымды айтып жыладым. Ескі арзандау пәтер тауып бөлек шығып кеттік. Енем әдейі істей ме білмеймін, әлде өз қателігін білмеймі, оны түсіне алмадым. Демалыс күндері таң атысымен бізге пісірген ыстық бәлішін алып әкеп береді. Онысына рахмет қой, бірақ мен жоқта келіп шкафында ақтаратын әдетін қоймады. Ол біздің пәтерімізге қандай жаңа зат сатып алады екен деген қызушылықпен келетін сияқты. Жай қызушылық болса да мейлі-ау, сандығымды ақтарып, орамал, жаңа шұлық, мата болса алып кетеді. Бөлек тұрсам да тыныштық бермейтініне қынжыламын. Сандықты, шкафты құлттап қойғаннан пайда жоқ, ол бұза салады. Бұл ісімен ұялмайды да. Тек менің енем осындай ма екен, әлде мұндай енелер көп пе? Егер келін енесінің заттарын ол жоқта ақтарып, жаңа заттар рұқсатсыз алса, әдепсіз, тәрбие көрмеген болады. Ал енелер ше?
тәрбиесіз енелердің де болғаны ғой. Оларға да тәрбие керек. Гүлжамал есімді кейіпкеріміз енелер де әдеп сақтаса екен дейді. Сіз не дейсіз, оқырман? Ойыңызды комментарияға жаза кетіңіздер.